масхапта жүрдүңүз. Мешитте не дейт осы иман туралы, сенім туралы? Мешитте сабақ бергенде түрлі-түрлі тақырыптары бар. Мектепте мысалы үшін сабақты қалай оқыта да, мәзхатта да сондай-сондай түрлі өзінің аты қойылған сабақтар бар. Мысалы үшін сенімді ақида деп атайды, түсіндіреді. О туралы үлкен ұстаздар сабақ береді. Енді жақсы айтады, бірақ мәзхаттықтар айтуы бір бөлек, істеу бір бөлек. Мысалы үшін Әбу Ханифаға енді осы айранда үйіп, оны пайғамбардан кейінгі екінші адам қылып алды ғой. Бірақ біз Әбу Ханифа мазғабындамыз деп атайды. Әбу Ханифаны енді пайғамбарды бірінші құдай, одан кейін енді Әбу Ханифаны да сол екінші құдай қылғандай ғып олар жасап алды. Бірақ Әбу Ханифаның олар айтқанын оқытады, істегенін істемейді. Әбу Ханифаның өмірін оқып шықса, ол кісінің таныса, ол кісі керемет адам. Алланың сүйікті құлы, ол әулие дәрежесіне жетті, үлкен әулие дәрежесіне жетті ме? Пайғамбарымыздан кейінгі мақамға жетті, орынға жетті. Ал бірақ соны өздері айтады, әгі түсінеді, бірақ соны өмірде істемейді. Мысалы үшін Әбу Ханифа өзінің өмір сүрген заманында өтірікпен, білімсіздікпен қатты айқасты, шайқасты болайша айтқанда. Ол кісіге келді, анау министр бол деді қазіргі тілмен айтқанда. Ол кісі бас тартты, жоқ, мен тек қана дінмен болам деді. Ол кісіні апарды да зынданға салды, түрмеге қамады. Екінші үкімет ауысты, ол да сондай ұсыныс жасады, өйткені өте ғұлама, білімді адам ғой. Өте, ол тірі күнде оның әулиелігін мойындаған адам. Сол кезде ол кісіге тағы да сондай үлкен әгі қазіргілер пара беріп, бәленбай мың доллар беріп, сөйтіп қызметке орналасады. Ол кісіге келіп өздері ұсыныс жасап тұр. Сіз осындай қызмет істеңіз, ана бас қазынашы болыңыз, соны істеңіз. Ол кісі бас тартады, жоқ, маған бір құдай керек, маған қызмет керек, жоқ, мен өзім жай халыққа білім таратам. Міне, анық құдайдан қорққан адам сол кісі емес пе? Ал қазір енді Әбу Ханифаның орнында талай бір-бір мемлекетте адамдар отыр ғой, солар соны істеп отыр ма? Жоқ, олар әшейін, сен патшаға шықпа, патша Алланың жерде көлеңкесі, онымен алыспа, оны өзі Алла тағала реттейді дейді. Бірақ екінші хадис бар, мен залым елге залым патша беремін дейді. Міне, ал өзі халық залым болады. Әгі неше түрін істеп, ұрлық, өсек, өтірік, зина, көре алмаушылық, тәкаппарлық, қызғаныш толып жатыр ғой адамның жаман қасиеті. Алла оны өзі адам баласына жаратып қойды да, адам баласына оны қайсын аласың сен ал деп тұр. Алла оны тәкаппарлықты біреуге беріп, жүрегіне кіргізіп тастаған жоқ, қызғанышты біреуге беріп, жүрегіне кіргізіп тастаған жоқ, немесе зинаны беріп, сен зина жаса деген жоқ. Алла тағала ол жамандықты жасады, өзің таңдап ал деді. Жақсылықты жасады, өзің таңдап ал. Қайсына барасың, соны таңдап ал деп тұр. Ал Әбу Ханифа дәл солай істеді. Ол кісі өзіндегі жамандық мысалы үшін келе жатса, бәрін жоқ қылып отырады. Иманымен, Аллаға деген сенімімен жоқ қылып отырады. Ал мен бәріне топырақ шашпай ақ қояйын, енді әркімнің жүрегін бір Алла біледі ғой. Бірақ қазіргі мәзхаб өзін өзі халықтың алдында әшкереледі. Өйткені арақ ішіп тұрған алқашта сенбейді. Ана зина жасап жүрген адамда сенбейді, жасына қарамайды. Өйткені олар өздерінің әділдігін жоғалтып алды, сенімін жоғалтып алды, шындықпен жүре алмайды. Ал қай жерден шындық шорт кесіледі, ол жерден халық безеді. Міне, бұл мәзғаптықтардың енді осындай әгі сенімге байланысты. Халық сенбейді, мешітке барады, садақасын әркім береді. Осы саудагерлерде байқаймыз, мешітте жүрдік қой, жүгіріп сол жұма күні барып садақасын әгі шалбарын киіп салады да, ана мешітте тұрған орамалды байлайды, не сумкасынан шығарады да, садақасын беріп кетіп бір құранды оқытады. Фатиханы, Мүлік сүресін оқиды, Ясинді оқымайды олар, ұзақ қой уақыттар кетіп қалады олар. Сонда сөйтіп ол енді құдайға деген аз да болса иманы бар, сенімі бар болғасын жүгіріп жатыр, мияған жақсы болсын, бала шағам жақсы болсын, табысым болсын деп. Бірақ оларға дұрыс тәрбие беріліп жатқан жоқ мешітте болса да. Мен өзім мешітте енді мысалы үшін жарты ширек ғасыр жүрдім ғой, былайша айтқанда. Мен немен алдым?
Мен жарайт билим алдым, мен Алланы таңдым, пайгамбарымызды сүйдім, Құранды сүйдім. Соны мен тоқтап қалдым. Оны мен менің ауырым жазылмайды екен. Оны мен менің әге балашағыма жақсылықтар болмайды екен. Мен Құдайдан сұрап жатырым, сұрап жатырым. Қай жерден қателік деп адам ойлану керек қой. Сөйтсе шындық мешіттің табалдырығына кіре болу керек еді. Төріне дейін. Жоқ, шындық жоғалып кетті. Оны адамдар қазір түсініп тұр. Түсініп тұр, барар жер болмақ, осын ғане барып жатыр. Ай, ертен толық ата жолын білгеннен кейін, қалық қазірдің өзінде толқып екіге жарылып жатыр ғой, бөлініп тұр. Ертен бәрлік саулап осы ата жолына келеді, өйткені шындық ата жолында. Кім ел билікке қарсы шықты? Сен сондайсың, сен мұндайсың, сен ақшаңды сал, сен солай істе деп, солардың бір мешіттегі бір бас имам шықты ма қарсы? Шыққан жоқ. Ал кім шықты? Ата жолында ағыл шықты, одан кейін Тоқберген Байтасов шықты. Сосын олар енді жек тұрын боп отыр, өйткені шындықты айтты. Шындықты айтқан кісіні қашанда өлтіреді, жазалайды, түрмеге салады. Бұрын Әбу Ханифаны зынданға салса, енді біздің басшымызды да үй қамағына ұстап отыр. Бірақ ол кісі үй қамағына ұсталынған жоқ, шынында солардың өздері үй қамағын ұсталып отыр. Ертең тарих ашылады, анығы жазылады. Тарих қашан болсын бір қайтадан шындық болып жазылады. Жарайды, бір ғасырға өтірік болар, жарты ғасыр өтірік болар. Бірақ түбі шындық ашылмай қоймайды, өйткені Алла өзі шындықты беріп қойған ғой. Сондықтан да сенім, Аллаға сендің бе? Алла неге тыйды, содан тыйыл. Неге шақырды, соған шақырыл, өзіңді өзің шақыр. Мысалы үшін шайтан малғын имансыздығынан жәннаттан кетті. Әйтпесе ол періштелерді оқытты ғой, ұстаз болып. Оның білмегені жоқ. Ол жаңғыз ақ Құдайдың білімін білмейді, бірақ Құдай берген көп білімнің барлығын білді, меңгерді. Сөйтіп ол періштені оқытатын дәрежеге жетті. Бірақ жүрегінде тәкаппарлық бар, қызғаныш бар, сол екеуі оны алдап соқты да, ол ең ақыры өзі соның өзінің қарған әлгі қасқан торына өзі түсіп дейді ғой, сол торға өзі түсті де мәңгі бақиға ол қуылды. Мәңгі бақи, ода үміт жоқ. Пайғамбарымыз оны неше рет шақырды ғой, сен Алладан кешірім сұра, мен саған кешірім алып берем деді, өйткені сеніп тұр. Пайғамбарымыздың сұраған қолын Алла тағала ешқашан бос қайтармайды екен. Соған сеніп сұрады ғой. Сонда пайғамбарымыз шайтан малғынға да кешірім алып беруге дайын тұр ғой. Бірақ ол бас тартты. Жоқ, мен мәңгілікке құлдым деді. Сондықтан бізді осындай, ертең бізді өлеміз, бізде мәңгілік өмірге барамыз. Мәңгілік өмірде бізді ана шайтанның артынан еруден Алла сақтасын. Сол үшін иманымызды көбейтейік. Оның жолы көп, жаңа мына іншектерім бәрі айтып шықты ғой. Ол күнделіктің не көбейеді иман, не азаяды, ол өзіңе байланысты. Тіпті бір жаман ой ойласаң, иманың азайып кетеді. Жақсы бір ой ойласаң, мен сөйтейінші, анаған көмектесейінші, мен былай істейінші десең, сенің иманың көбейеді екен. Мана қараңызшы, ол істі тіпті істеген жоқсыз. Ана біреу адамға садақа берсем десеңіз, сізге иманыңыз көбейіп жатыр. Ал неге берем мен оны? Сөйтем, бүйтем десең, онда иманың азайып қалады екен. Сондықтан бұл туралы тақырып өте көп, енді неше түрлі әулиелердің басынан кешкендері бар. Бұл бір мәңгілік тақырып, бұл иман деген. Бұл таусылмайтын тақырып. Сондықтан біз енді басын бастап жатырмыз ғой. Аяғын аяқтап шығатында осы ата жолдықтар. Сондықтан әргім күнделікті адам жатар десе беру керек. Мен не істедім? Менің иманым көбейді ме, азайды ма? Деп әргім өзін біледі ғой не істегенін. Сөйтіп ойлау керек. Сонда ғана біз жеңіске жете аламыз. Әйтпесе бүгін бір тойып, тамақ ішіп, жақсы киім киіп жүріп, ойсыз күлкісіз бес уақыт намазымызды оқып, Құранымызды оқыған болып жүре бергенмен біз жақсылыққа тағы да жете алмаймыз. Адам ылғи өсуде болу керек, өрлеуде болу керек. Сонда ғана біз жақсылыққа жете аламыз. Бұл енді мәңгілік тақырып, бір бітпейді бұл. Жақсы апа, жақсы айттыңыз, өте керемет. Ал енді Айгүлді, иман дегеніміз ол құдайлық қуат. Құдайдан берілетін, адамға Құдайдан берілетін қуат. Ол таусылуы мүмкін, ол азаюы мүмкін, көбеюі мүмкін.
ол адамның өзіне байланысты, және де адам баласы қателеспеу керек, Алла Тағаладан мен иманды тікелей аламын деп. Өйткені біз Алла Тағаладан иманды тікелей алатын болсақ, біз ол Алла Тағаладан келген нұр ғой, қуат. Соны көтере алмай біз өліп кетуіміз мүмкін, күл болып жанып кетуіміз мүмкін да. Сондықтан ол иман деген нәрсе ол тек қана өлілер арқылы келеді. Мысалы, адам қайтыс болған кезде неге иманды болсын деп айтамыз? Өйткені ол иман деген нәрсе біздің өмір сүруіміз үшін керек нәрсе де, ол қуат. Егер бізде қуатымыз таусылып қалса, біз өмір сүре алмас едік те. Сондықтан біз жаңа иманымызды толықтыру үшін, қуат жинау үшін біз не үшін жаңағы намаз оқимыз ғой. Намаз оқимыз, құлшылық жасаймыз, ораза ұстаймыз, соның барлығы жаңағы сенім, ол жаңағы иманымызды күшейту үшін жасалатын әрекеттер екен да. Бірақтан біз өзіміздің жеті атамызды көтере алмайтын болсақ, жеті атамызға жалғана алмайтын болсақ, біз Алладан иман қуатын ала алмаймыз. Өйткені ол қуат, ол нұр. Мысалы, біз жаңа аталардың басына не үшін барамыз? Зияратқа. Біз иманымызды толықтыру үшін барамыз да. Өйткені Алла Тағалаға өлілер жақын. Бізден гөрі өлілер жақын. Сондықтан Алла Тағала өліктерге береді да иманды. Жаңа иманды болсын деп айтатын себебіміз, ол адам жұмақтық болсын деген жаңа қазақтың несі екен да, оның астары бар екен да. Яғни жұмақтықтарға беріледі оған нұр. Ол тозақтықтарға берілмейді нұр. Жұмақтық адамдарға беріледі да. Сондықтан сол жұмақтық жаңағы аталарымыз арқылы қана біз иманды ала алады екенбіз. Ал қазіргі енді мазхабта былай деп айтады, жаңағы бес уақыт намаз оқысаң болды, құлшылығыңды, оразаңды ұстасаң болды, иманды болып кеттім деп айтады да. Бірақ ол болмайды. Жаңағы Құранда жазылған ғой, қабірдегілерді тастаған кәпір елдей болмаңдар деп Құранның өзіне жазылып тұр ғой. Сендер қабірдегілеріңді ұмытпаңдар деп тұр да. Ал енді бізді жаңағы олар не деп айтып отыр? Сендер жахилсіңдер деп жазып қойыпты бүгін. Ол иманды адам ондай сөзді айтпайды ғой. А бірақ ол кісі өз бес уақыт намазын оқып отыр. Сонда олар жаңағы мазхабтың қателігі, оларды жаман деп айтып отқан жоқ, біз олардай жақсы нәрсені айтып отыр ғой. Бірақ та мазхабтың қателігі аруақты ұмытып кетіп тұр да. Ал біз аруақсыз біз ешкім емеспіз. Мысалы, біз Құран хатын не үшін шығарып жатырмыз? Біздің ата бабаларымыз шумақтық болсын деп шығарып жатырмыз да. Егер біздің ата бабаларымыз шумақтық болса, бізге ата бабаларымыз арқылы келеді Алла Тағаланың нұры. Ал бізге ол тікелей келмейді, Алла Тағаланың нұры. Сол нұр бізге ата бабаларымыз арқылы келіп тұратын болса, біздің денсаулығымыз да дұрысталады, иманымыз да толық болады. Біздің өмірімізде ешқандай да қиындық болмайды. Ал қандай да бір адамның өмірінде қиындық болған болса, ол адамда ауру болса, ол адам өмірінде қиындық болатын болса, ақшалай қиындық болатын болса, немесе бала шағасы дұрыс болмаса, жаңағы отбасында қиындық болатын болса, ол адамда иман жоқ деген сөз да. Неге? Өткен ол ата бабасына жалғанбай тұр ғой, ата бабасынан иман қуатын алмай тұр. Сондықтан да жаңағы қателеспеу керек та. Мен бес уақыт намаз оқыдым, болды, мен иманды болып кеттім. Жоқ, олай емес. Біз қай кезде өліктерімізді, жаңағы өзіміздің ата анамыз ғой ол. Ол біз ата анамызды сыйламай, ата анамызды құрметтемей біз иманды бола алмаймыз. Ал жаңағы о дүниеде жатқан аруақтар, олар да біздің ата анамыз ғой, есептеледі ғой. Сондықтан сол ата анамыздан және де біздің жерімізде әулиелер өте көп. Олардан біз иманды алу үшін барамыз да, толықтыру үшін. Неге біз сол әулиелердің басына барған кезде күш жинап қайтамыз, қуаттан? Яғни сол әулиелерден біз иман қуатын алып қайтады екенбіз. Ол иман қуаты біздің өмір сүруімізге қажетті қуат, ол нұр. Солай деп түсіндіре аламын мен. Жақсы. Мен айта берейін. Енді осы шамалы айтайық, бір ауыз сөз болғанда. Жаңа айтады ғой, Алла Тағала айтады, мен құлдарымды күнәмен жараттым дейді. Көрдіңіз бе? Ол Мұхаммед пайғамбар хадисінде бар ғой негізі. Сол пайғамбар айтады ғой, қалай болды дейді ғой. Пайғамбардың Алламен тілдесіп тұрған
Biz men Kur'an gördüm sizlere dedi. Endi. Ütkinde adam bolası kınam yaratıldı. Bırak aytat Allah Taala sendердин араларында со күнөсүнө өкүнүп төбө кылганда не дейди? Төбөсүн кабыл алган дейди. Көрдүңүз бү? Төбөсүн кабыл. Энди бул жерде айтатын жагдай Кур'ан жибердим Алла Таала. Биз айтып отурмуз ала Кур'ан тазартуучу. Энди бизде камасхат айтат, сенде ал олар чорт кесет да бойдон. Улар тозак кетип калат, полиция болот, өтүрүк, өтүргөсө болот. Кур'ан акталуу күчү. Kur'an aktal düşünün ki bizge Allah Teala sizler ana arvaktan artından Kur'an bakışta otomda vayt oldu. Bir verdi Kur'an'da, bakışta otomda. Gördünüz mü? Sonundan bizim bir vukka, her bir atabımızga, bergen Kur'an katımız, bergen şalgan kurmalıdığımız tiyip otur boy, soğuk oldu. Onda cilik de otur. Ötse onu Kur'an vermeydi Allah Teala. Kur'an bugün Alibi şarık nur bak geldi. Sonunda bizim günahımız keşirli Kur'an arkayla. Jiran'ın da ikan, Jiran'a da ikan o. Jiran'a da ikan. Men ne isteyim ben o? Bugün öyleğinde mağa salasın o jerge. Bunlar bir günah artılardın, günahsızın kalı götürelim dediğinde Kur'an bir moy depti Allah Teala. Kur'an tazatı var. Gördünüz mü? Şimdi bu yerde şan aytıp otur, Şakar Batamızın yanında Arujdan dedi, Şanık degeni var mı? Mesela Adilet, İnsat, Bilim dedi. Mesela apamın da Takabbarlık dedi. Takabbarlık ne söz? Takabbarlık kaydan gelir. Takabbarlık dediğin söz, Takabbarlık kaydan balıyor. Takabbarlık payda bulat, özümşildikte, menmenlikte, maktanıştan. Maktanıştan. Takabbarlık, kökürtte mısı var. Yani neyse, jinalat. Dedim ki, sen көкүрөгүн амыс беттима деп тасыз бар бой. Я биз өр көкүрөк экен о дейди го. Көрдүңөр бул такапарга жакдайт. Бар бир нерсе негиз. Энди айтатын сөзүм жаңгы адилет, инсап, мейрим дейт. Адилет мейрим деген сөз. Мейрим бүгүл жаратылышка мисалы. Мисалы жаныңдыкке, жан жаныбарга, адам баласына, өсүп турган өсүмдүккө мейрим таануу. Саны сындырып кетип агачты, мал тийип кетсе мейримсиздик го мисалы. Бул иман айрат. Ал ынсап. Ынсап деген нерсе? Ынсап деген канагаттык. Канагат болуп атат. Мисалы ынсап. Мисалы асты ичкенизде ысырап болмоо керек. Көрдүңбү? Асты көп тандап койсоңуз, муну бирөөгө таратыңыз. Я малга бериңиз, я итке бериңиз. Чачтысаңыз жер төгүп. Ынсап болду адамда сол. А мерим деген кайсы ынсап? Энди адилет. Адилет деген нерсе? Адилет деген бул ардын божану, ардык адылык го адилет. Адилет мисалы мен өзүм бастыкмын да. Бастыкмын да. Бирок бир жигит келет мисалы. Бул мага тура аңгимес айтып көрөт да мисалы. Мисалы мен бастык болуп отуруп эгер менин өзүмө үлкенге, үлкен бастыкка ана жигит кисинин сөзү жетсе алмасам, ордун айрылып калам деп. Жетсиздик болот. Иә. Соны аны Шакарым айтып кеткен осунун баарын. Осунун баары болмаса сен иманды болмайсың деп турган Шакарым ата. Онту көрмө иман деген үлкен нерсе да ул. Карасаңыз. Үткөндө энди карасаңыздар, бирок кылыс адам болмайт. Муна болмаса да анадан шигил жиберип коёбуз. Катир кетет. Бәрібіз қателік кетеді. Мұхаммед пайғамбардың өзі айтып қойған бірақ. Мұхаммед пен Жәбірәйіл алейхиссалам айтып қойды. Алла тағала дейді, мен сендердің күнәларыңды кешіріп қойдым, бірақ сендер тандайсып кетпеңдер деп қойған. Көрдіңіз бе? Соның мәселе ғой. Біз бәрі күнәһармыз, бірақ біз тәубе етіп, шүкір әрқашанда Алладан үзінуіміз керек. Ата жол сол. Мысалы біз неге аруақ деген бізде байқалмайды негізі. Былай бір тылсымнан бізде демеп тұрады ғой, көтеріп қойды. Шеттен шығып барады. Өйткені кейде маған салып отырады жүрекке. Эй балам, бір екі шелек пісір шешесіш дейді. Мен оның кеше өзінің қолын пісіріп тараттым. Маған жеңілдедім. Неге? Өйткені пайғамбардың өзі айтқан кезінде бір сақал сұрақ қойды ғой. Осы нан таратады пісіріп. Оны сауабыға деп отыр пайғамбар өзі айтып кеткен. Нанды пісіріп таратсаң жаңағы халыққа ол сенің жаңағы 100,000 рәкат оқыған намазынан артық деген. Соның бәрі иманнан. Көрдіңіз ба? Соның бәрін толықтыру керек. Осы енді біз күресуіміз керек. Біз күннен күнге сабақ аламыз. Сөйтіп өлгенше, өлген кезде әйтеуір бір дәреже жетерміз әйтеуір. Әйтеуір бір шамалы болса да бір иманды үйіріп кетсек, ар жағын сіздердің ұрпақтарыңыз таза болса, олар әрі қарай дамытса имандарыңыз, иманыңызды олар жақсы болса, сіздерге де таза болып жазылады. Ол да иман. Бұл өмірде не үйретсең, артында сол барып сауап болады. Мысалы ұрлы ұрлық істеп мен мына кісі ұрлық үйретсем ол ұрлық істеп жатса ол маған күнә болып жазылып кетеді екен. Ал мен етікші болып мына кісіге етікшілікті үйретіп кетсем бұл кісінің істеген етікшілігі маған сауап болып жазылып кетеді. Көрдің сондай нәрсе ғой мәселе. Ол жазыла береді, иман үзілмейді ешқашан. Иман үзілмейді, артынан барып тұра береді сізге жақсыда. Сол енді жақсы, рахмет. Мен енді бір мына жерде айтып кетейін. Бұрын жиі істейтінмін да, иманды адам, имансыз адам. Сонда мен ойлаймын, мынау жақсы адам, мынау жаман адам деп. Негізі бұл жерде имансыз деп айтуға болмайды. Жаңсайлар жақил деп айтып отыр ғой, ол айта алмайды. Мұхаммед пайғамбар айтып кеткен, ей мүміндер, мұсылмандар, кәпір деп айтпаңдар деген. Кім осы сөзді айтса, өзі азап ұшырайды деген.
Әмір еткен ол сөзді. Ешкім айтуы мүмкін мысалы, ешкім айта алмайды кім. Даже тіпті ол намаз оқымас, ассаламу алейкум деп айтқан адамның өзіне кәбір деп айтуы мүмкін мысалы. Ассаламу айтса бір адам кәбір деп айтуы мүмкін. Өз иманы жоқ болады екен. Айтуы болады, иман әлсірегенде кейін деген сөз болады. Иман жоқ деп айтуы мүмкін. Şort geçecek, iman yoktur. Sen özün iman edip olmamın gerekir. Bir Allah bilir. Bir söz ben. Bir Allah bilir. Ayda da Allah talayda bu. Kur'an'da tutur bu Allah talayda. Ana, Kur'an'da bulayın da ayet var. Men dedi, ana arjan, rahmet ucağım, özüm bilim dedi. Ana arasman dedi tutur o. Arasman dedi, bir ayetsin. Айтпа дейді, имансыз деп басқа деп, өзім білемін ар жағын дейді. Мен анда барғасын, ол шешем дейді. Мысалы, ол орыс болсын, ол басқа ұлттан болсын, басқа діннен болсын. Жарайды, ол мұсылман болмай қой, басқа мен бірақ ол жақсы адам шығар, қайдан білесіз? Қатты көп жақсы істеген шығар. Мына ғаламның бәрі Алланың қолы мысалы. Жарайды, ол бір мысалы Еуропада мысалы қарап отырсаңыз ба, Еуропада мысалы көп күшік болсын, ит мысық болсын, құтқарып алып, аяғын сынған салып жер батыр да. Ол иманда да ғой. Ол намаз оқыс иманда да, Алла тағала айтады ғой дейді. И сен мен ана жаратқан мысығымды аяғын сынып жіберді ғой, мейірімет. Мен саған мейірметім дейді Алла тағала. Ол ақиқат солай. А негізі бұл жерде біреуге жақсы айтуға болмайды, имансызсың. İman her şeyin çıkarı de. Allah ona iman versin, kömek versin de tilegin tilep kalaydı. Sol jaqsı narsa. Jaqsı rahmet. Aytar köp bolsun.